Саламатсыздар ма? Менің есімім Жаннұр Ерболатқызы. Мен Нұршуақ тобының тәрбиеленушісі Зұлпықар Исламның анасы болам. Бүгін мен қазақи нақыштағы ұлттық құндылықтарымызды дәріптей отырып, фетр матасынан қазақи нақыштағы қолөнер жасайын деп жатырмын. Оған қажет болады фетр матасы, түрлі түсті жіптеріміз, қайшы, ою өрнектеріміздің, яғни трафареттері, ыстық желім. Біз енді қағаздан қиып алған оюларымызды фетр матасына түсіретін боламыз. Бұл біздің ұлттық құндылықтарымыздың бірі болып есептеледі. Сондықтан алдымен қошқар мүйіз оюынан бастаймыз. Барлық оюларымызды міне фетр матасына түсіріп алдық. Енді осыларды қиып, қабырғаға ілетін ұлттық этнос стилдегі көнемізді дайындаймыз. Бұл бізде қабырғаға ілінетін этнос стилдегі көнеміз деп айтамыз да, этнос стилдегі бізде қазақи нақыштағы неміз көнеміз деп айтайық. Бұл мағына балабақшамызға дайындап жатқан көнеміз. Қиып дайындап алған дүниелерімізді фетр матасына әдемілеп ыстық желім арқылы жабыстырамыз. Дайындалған дүниелерімізді ыстық желім арқылы жабыстырамыз. Сол ыстық желімізді дайындап қойдық деп қалдық. Біздің алғашқы көнеміз дайын. Оны сұрасыз. Барлығын қидық, фетр матасына түсірдік, трафарет арқылы, сол арқылы өзіміздің этнос стилдегі ою өрнектерімізді жасадық. Жасалған дүниемізді бәріне жалғау арқылы қабырғаға ілетін көнектерді жасаймыз. Ою өрнектерді жабыстырып дайындаламыз. Барлығын ыстық желім арқылы жабыстырып болдық. Енді осыларды бір-біріне жалғап қабырғаға ілетін көнектерімізді дайындаймыз. Бізге ол үшін түрлі түсті жіптер керек. Жіптерден астыңғы жағына шаша жасаймыз. Түрлі түсті жіптерден көнеріміз әдемі болу үшін шаша жасаймыз. Мен екі түстен жасап қойдым. Екі көк түстен. Енді қызғылт түстен жасаймын және көкшіл түстен жасаймын. Шашақтарымызды жасау үшін жіпті қолымызға орап аламыз. Өзімізге керек қалыңдықта шашақтарымызды дайындаймыз. Мен өзіме керек қалыңдықты алдым. Қалам салып, енді мына жағын байлаймыз. Яғни шашағымыз шешілмес үшін әрі қатты ұстап тұру үшін осылай шашақ жасаймыз. Шашағымыз жасаған фетр матасынан жасаған қолөнерімізге сәндік келтіреді. Сондықтан осындай жіптерден шашақ жасаймыз. Міне шашағымды байлап алдым. Енді мына басын кесеміз. Шашағымыз дайын. Бізге мына түстен үшеу керек болады. Сондықтан үш шашағымызды көз мөлшерімен өлшеу арқылы, яғни санамай өлшеу арқылы дайындаймын. Қаламсап орап отырып осылай байлаймыз. Енді әркім өзінің ыңғайына қарай жасайды. Мен осы маған осылай қаламсапқа орап шашақтарын шашылмас үшін осылай байлаймын. Қазір енді фетр матасын жасау жаңағы ою өрнек барлығын жіпке тізіп дайындап алдым. Енді осылардың шашақтарын тағып оқтауға тізіп білетін боламын. Дайын болған түрін күтіңіздер. Исламның анасының істеген қолөнері, аналар мектебінің, әжелер мектебінің ұйымдастыруымен Валя анамызға рахмет.